Ақтөбелік шаруалар көктемгі дала жұмыстарына дайындалып жатыр. Тұқым қорын жасақтап, жер жыртатын, дән себетін техникаларын сайлауға кірісті. Ал келесі айдан бастап арзан жанар жағармаймен қамтылады. Жоспар бойынша биыл өңір 718 мың гектар алқапқа тұқым себіледі. Оның жартысынан астамы дәнді дақылдар. Шаруа қожалықтарының көктемгі науқанға дайындық барысын өңірдегі тілшіміз Ануарбек Мырзатайұлы айтуға әзір. Ол қазір бізбен тікелей байланысты. Ануарбек, қайырлы күн. Шаруалардың егіске дайындығы қалай жүріп жатыр? Қайырлы күн, қуаныш. Біз қазір облыс орталығына жақын жерде орналасқан шаруа қожалықтарының бірінде тұрмыз. Мұнда соңғы бір аптадан бері қызу дайындық жүріп жатыр көктемгі дала жұмыстарына. Дән себетін тракторлер, арнайы кешендердің техникалық жағдайы пысықталуда. Жұмысшылар тіпті қосалқы бөлшек салуды қажет ететін арнайы техникаларды да жөндеуден өткізіп қойған. Ал бірер аптадан кейін мұнда су жаңа 10 техника жеткізілмек. Оның төртеуі осындай трактор болады. Одан бөлек таяу күндері осы қожалыққа көктемде себетін тұқымдар жеткізіледі, қосымша тұқым жеткізілетін болады. Онда да оның қазір қожалық 250 тонна дәнге сұраныс тапсырыс берген. Қожалықтың қауырт жұмыстары туралы дәл қазір менің қасымда тұрған осы шаруашылықтың өкілі Дархан Сайлауов айтуға дайын. Қайырлы күн. Жалпы сіздер былтырға қарағанда көктемгі дала жұмыстарына дайындықты ерте бастаған секілдісіздер. Биыл қанша гектар жерге екпек ойларыңыз бар? Иә, ағымдағы жылы көктемдік дала жұмыстарына дайындық жұмыстары ерте бастадық. Былтырғы жылы біз бидай алқабын 1030 гектарға еккен болсақ, биыл 2400 гектарға дейін ұлғайтып жатырмыз. Ал картоп дақылын 91 гектарға отырғызсақ, биыл 100 гектарға дейін үлкейтіп жатырмыз. Жалпы көктемдік дала жұмыстарына барлық жұмыстар өз деңгейінде атқарылуда. Картоп дақылы бойынша тұқым бізде толықтай өзімізде жеткілікті. Шамалы бөлшегін біз өзіміз жаңартамыз деп ойлап отырмыз. Ал бидай дақылы бойынша тұқымды біз осы облысымыздағы тұқым шаруашылықтарынан сатып алайын деп жатырмыз. Рахмет сұхбатыңызға, сіздерге сәттілік тілейміз. Айта кетейік, дәл осындай қызу тірлік бүгінде облыстағы егін егетін барлық шаруашылықтарда басталған. Мамандардың айтуынша, биыл шаруалар тұқымнан тапшылық көрмейді, өйткені көбісінде тұқым қоры жеткілікті. Ал аз жинағандары Батыс Қазақстан облысынан, яғни көрші өңірден жеткізіп жатыр. Енді келер айдан бастап арзандатылған жанар жағармай да таратыла бастайды. Қазір оны жеткізумен айналысатын оператор компания анықталу үстінде. Мамандардың есебінше көктемгі егіс жұмыстарына өңір бойынша 3000-нан астам техника тартылатын болады. Ал мемлекеттік қолдау шарасы аясында егіншілікпен айналысатын осындай ауыл шаруашылық құрылымдарына қолдау көрсету жалғасын табады. Аграрлық несие корпорация арқылы 2 миллиард теңге бөлініп отыр. Егер де қосымша керек болса, тағы да береді. Бұл бір. Екіншіден, жаңағы шаруашылықтар, яғни тұқым шаруашылығы болсын, пестицид болсын, удобрение алатын болса, бұларға да субсидия қаралып тұр. Жалпы егіншілік саласына 1 миллиард 300 миллион теңге қаралып тұр субсидия. Қазіргі кезде наурыз сәуірінен бастап біз субсидия төлеуге дайын боламыз. Айта кетейік, егін егу жұмыстары ең алдымен облыстың оңтүстік аудандарынан бастау алады. Биыл облыс бойынша 718 мың гектар жерге дән себу жоспарланып отыр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 10 мың гектарға көп. Оның жартысынан астамы әрине дәнді дақылдар, одан қалған бөлігі мал азығы, майлы дақылдар және бақша, көкөніс түрлері болмақ. Менде бар ақпарат осы. Қуаныш. Рахмет, айта кетейік, Ақтөбе облысынан тікелей байланысты әріптесім Ануарбек Мырзатайұлы болды. Жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырамыз.